Елді таза ауыз сумен қамтып, шоқалақ жолдарды жөндеуге миллиардтаған теңге бөлініп жататыны жайлы ақпар беріліп жатады. Бірақ құрт құмырсқа жүзіп жүретін лайсу ішетін, ойқы-шойқы жолдардан шаршаған адамдар туралы репортаждарды да дүркін-дүркін жасаймыз. Енді алдағы 3 жыл ішінде таза сумен қамтуға 250 миллиард теңге, нұрлы жолға 1,2 триллион теңге бөлінеді. Президент айтады, бұған дейінде көп қаражат бөлген болатын. Бірақ оның көбі құмға сіңген судай жоқ болып кетті. Ашығын айтсақ, шенеуніктердің қалтасына кетті. Ал таза су, жол және басқа да инфрақұрылымның жағдайы әлі де сол күйінде. Адамдардың қазір бәріне скептикалық тұрғыдан қарап, бәрінен пессимизм ғана көруінің бір себебі осы бюджет қаржысының миллиардтап желінуі. Әлемде 2 миллиардтай адам ішетін суға зәру болып отыр. Түрлі қақтығыстар мен соғыстың кесірінен тұрақсыздық жайлаған аймақтардағы ахуал тіпті нашар. Қазақстанда ешқандай кейкілжіңсіз 2 миллиондай адам таза суға зәру. Ал осы уақытқа дейін ауызсу бағдарламаларына 1 триллионнан астам теңге бөлінген. Шөлдегендер туралы Шерхан Жамбылұлы. Елорданың дәлдіргесіндегі қараөткел ауылының тұрғыны Бәден апайдың әдеттегі күні осылай басталады. Таза ауыз су үйге жеткізілмеген соң дүкеннен сатып алып ішуге мәжбүр. Жасы 70-тен асқан батыр ана мұндай жағдайда тұрып жатқандарына 15 жылға жуықтап қалғанын айтады. Ал өздері қазған құдықтың суы ащы, тіпті техниканың өзі шыдас бермейді. Мынау судың ащылығы сондай, арестонды 3-ші арестон ауыстырдық. Мінекей. Скважинадан су аламыз, содан арестонға барады су. Ұдыс аяқ жуамыз, арестоннан аламыз. Судың дәмі кермет тәді. Ауыл тұрғындары негізі елмекенге су құбырының жеткізілгенін айтады. Алайда шала жоспар мен атүсті-үстелген жұмыстың кесірінен тек орталық көшенің бойымен жүргізілген. Ал үйме үй қашан тартып береді деген сауалдарына нақты жауап жоқ. Шамасы келгендер өз қалталарына қомақты қаржы шығарып, үйіне кіргізіп алыпты. Мына қаладан 15 шақырым жер. Халықтың көріп отқан күні мынау. Әр адам өзінің күнін өзі көріп отыр шын айтса. Да. Үкіметтен ешқандай не жоқ. Жәлгі ана футболистердің добы сияқты, біріне барсаң бір футбол етеді, біріне барсаң ана футбол етеді, а концовка сосын халық дурақ болып қалады. Шала жұмыстың кесірін Шығыс Қазақстан облысы Шемонаиха ауылының тұрғындары да көріп отыр. 2017 жылы мұнда су жүйесі тартыла бастаған. Алайда мердігер құрылыстың 70%-ын аяқтап, ізім қайым жоғалып кеткен. Жаңадан құбырлар өткізілген, бірақ су жоқ. Мына ескі құбырдан қолданамыз, су сап-сары, тамшылап ағады. Түнде ғана келеді аздап-аздап. Құрылыс компаниясының тайып тұруына мемлекеттік сараптаманың мерзімі аяқталуы себеп. Өйткені жоба 2014 жылы жасалып, қаржы тек 17 жылы бөлінген. Жергілікті билік кінәні мойындап отыр. Ал тұрғындар сапасыз суды ішуге мәжбүр. Мемлекеттік сараптаманың уақыты таусылған кезде біз негізі жұмыстардың бәрін тоқтатып, сараптаманы қайтадан өткізу керек болатынбыз. Біз бұл жолды кесіп өтіп, қысқартып дегендей, ең аяғында адамдарға тезірек су берейік деген мақсатпен жасаған ойымыз, мен жасаған болатынбыз, бірақ ол ойымыз іске аспады аяғында. Ал қазір халық пайдаланып отырған ескі су құбыры апаттық жағдайда, сондықтан істен жиі шығады. Жол бойында бұлақ секілді ағып жатады. Енді жаңа құбырдың құрылысын аяғына дейін жеткізу үшін тағы 62 миллион теңге керек. Қазір қаржы қаралып жатыр екен. Ауыл тұрғындарына тағы да күтуден басқа амал жоқ. Бұл бірдегілі мысал еліміздегі ауыз су мәселесінің қалай шешіліп жатқанын көрсетеді десек болады. Жалпы Қазақстанда тұрғындарды таза сумен қамту бойынша ауқымды жұмыстар 2002 жылы қолға алынған болатын. Ауыз су бағдарламасы қабылданып 195 миллиард теңге бөлінген. Билік нәтижесінде ауыл тұрғындарының 41, ал қалалықтардың 72% таза сумен қамтамасыз етілді деп мәлімдеді. Алайда кейін үкіметтің өзі бұл жобаның тек 65% ғана орындалғанын айтты. Ал прокуратура қаржыны жымқырды деп ондаған шенеуніктер іс қозғады. Ең бірінші себептер мынау бағалардың қымбаттауынан ол көп жобаларды жүзеге асыру қиын болып қалды. Оған енді өзіміздің мынау қазақты менталитетті қосып сәл әлгі сыбайластықты бір 10-20% қосатын болсақ, жаңағы жобаға бар болғаны бөлінген ақшаның 50% ғана жетіп баратын жағдай болып қалды. Кейін ауыз судың орнын ақбұлақ бағдарламасы басты. Оның аясында 2011-2019 жылдары 2668 жоба жүзеге асқан. Жалпы құны 850 миллиард теңге. 29 мың километр құбыр жөнделіп, жаңадан салынған. Алайда әлі күнге дейін 2 миллионға жуық адам тұратын 3800-ден аса ауыл сапасыз суды ішіп отыр.
Правительство и раньше выделяло огромные средства. Үкімет бұған дейінде көп қаражат бөлген болатын, бірақ оның көбі құмға сынген судай жоқ болып кетті. Ашығын айтсақ, шенеуніктердің қалтасына кетті. Ал таза су, жол және басқа да инфрақұрылымның жағдайы әлде сол күйінде. Экономист сарапшылардың пікірінше, қазынадан қыруар қаржы бөлінген сайын сыбайластық жалғаса береді. Оны азайту үшін бұл іске белсенді түрде бизнесті тарта, жергілікті әкімдіктердің жауапкершілігі мен құзыретін арттыру керек. Жергілікті билікке қаржылық еркіндік беру. Өкінішке орай, бұл бізде әлі жоқ. Бізде барлығы орталықтан жобаландырылады. Қазіргі таңда еліміз бойынша ауылды жерлерде таза сумен ең аз қамтылған өңірлердің көш басында Батыс Қазақстан облысы. 46%-ында су жоқ. Қостанайда 31,4, Павлодарда 29,7% қамтылмаған. Ал сапасыз су адам денсаулығына зиян екені әмбеге ем. Біріккен ұлттар ұйымы мәліметтеріне сүйенсек, жер бетіндегі аурудың 80% сапасыз судан болады. Наши исследователи в различных... Біздің сарапшылардың зерттеуі бойынша судың құрамында микроэлементтер мен минералдар жоқ болғанда тірі ағзаның қалыпты жұмыс істеу теңгерімі бұзылады. Сол себепті таза суға қолжетімділік бұл дамыған мемлекеттің ең басты индикаторларының бірі. Осы орайда біз Орталық Азияның барлық мемлекеттерімен бірігіп суды дұрыс пайдалану бойынша стратегиялық жоспар жасадық. Қазынадан бөлінгелі жатқан мол қаражаттан судан тарығып жүрген азаматтардың артар үміті мол. Әйтпесе суды осылайша құдықтан тасып, не болмаса сатып алып, ал шамасы келмегендер лай суды ішуге мәжбүр болып отыр. Ең бастысы бөлінген қаражат құмға сіңген судай жоғалып кетпей, жетер жеріне жетсе игі. Шерхан Жамбулұлы, Олжас Берікбаев, Апта.